Әбілхан Қасиев атындағы өнер мұражайында Түркістан қазақ атты Қазақстан суретшілер одағының көрмесі өтуде. Көрме тәуелсіздіктің бастауы болған Түркістанның тарихи орнын, оның мәдени рухани келбетін нығайтуды мақсат тұтады. Оған еліміздің әр өңірінен 140-қа жуық суретші қатысып, кескіндеме, графика және мүсін сынды өнер түрлері көрсетілген. Осы көрменің негізінде бізде кескіндеме, графика, мүсін, қолөнер туындыларынан құралған ерекше үш залдан тұратын экспозиция орындалды. Аталған көрмелердің шығармаларын жасау барысында Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген, мысалға Атырау, Алматы, Астана, Тараз, Талдықорған, Семей, тағы да басқа да барлық қалалардан келген суретшілер ерекше атсалысып өздерінің туындыларына келді. Аңсаған тәуелсіздік деп аталған кескіндеме жанрындағы туындылардың қатарында Қазақ хандығынан бастап желтоқсан оқиғасына дейінгі ел тарихының түрлі кезеңдері қамтылған. Сонымен қатар көрме залында дәстүрлі әдет-ғұрыптарға қатысты шығармалар да табылады. Бұл туындыларда біздің қазақ халқының басынан өткен үлкен елеулі оқиғалар көрініс тапты. Түркістан ежелден қалыптасқан рухани мәдени орталық, түркі халықтарының тағзым ететін алтын бесігі. Алтайдан Атырауға дейінгі созылып жатқан даламызды қорғап өткен батыр бабаларымыз Түркістанды екі дүние есігі, ер түріктің бесігіне айналдырды. Сол батырларымыз бен арыстарымыздың, сондай-ақ байтақ даламыздың бейнесі суреттелген көрмеге Түркістан қазақ деп атау берілуі сол себептен болса керек.